Сәлеметсіздер ме? Сіздерге қалай марафонға кіру керек, жалпы порталға тіркелу керектігі жайлы көрсетеміз. Арнайы сіздерге сілтеме жіберіледі төмендегідей жекеңізге. Сол сілтемені басу арқылы сіздер порталға Google Chrome, Яндекс браузер, не болмаса тағы Safari болса Safari, iPhone'дағылар кіресіздер. Сөйтіп сайт жеке жүктеледі, ол ешқандай приложение емес. Мінекей, премиум марафон, автор Ақмарал. Мынаны толық оқып шығуларыңызға кеңес береміз. Мына жерде өйткені жазылып тұр. Қосыла алмаған жағдайда мына нөмірге хабарлассаңыз болады. Тікелей WhatsApp-қа өтсеңіздер, сіздерге біз, яғни марафонның техникалық ақаулықтарына жауап беретін мамандар жауап береді, көмектеседі кіре алмай жатсаңыздар. Ал егер кіру сәтті болып кіре аламын, интернетті жақсы түсінемін дейтін біздің курсқа қатысушыларымызға мына жерде мінекей зарегистрироваться и купить за 1000 рублей деген бар. Яғни біздің марафонымыз мына жерде жазылып тұр 5500 теңге. Қазіргі курспен есептегенде 1000 рубль болып тұр, 5,5. Зарегистрироваться и купить деп басамыз. Соның үстінен басамыз. Мына жерге шынайы атыңызды жазасыз, телефон номеріңізді қалдырасыз. Там қалдыра салайын. Содан кейін email. Егер сізде почта болмаса, өтірік почта жазуларыңызға рұқсат. Бірақ мүмкіндігінше шынайы почталарыңызды жазған жақсы, себебі қандай да бір жағдай болмасын, парольді ұмытып қалып жатсаңыз, сол почта арқылы восстановить етесіз. Ал егер почта болмады, енді басқа амал жоқ десеңіз, онда латын әрпімен кез келген 2 әріп, 3 әріп болсын, бірақ осыдан кейін міндетті түрде сіз мына собачканы белгілеуіңіз керек болады. Почта деген міндетті түрде собачка жазылады, яғни айғұлақ. Собачка, содан кейін кез келген 1-2 әріпті нүкте, kz бола ма, ру бола ма, өздеріңіз білесіздер. Яғни латын әрпі, айғұлақ, 2-3 әріп, нүкте, kz, ру, ком, өзіңіз білесіз. Пароліне оңай пароль қойыңыздар, біз кеңес береміз. Себебі бұл жерде ешқандай бір, сізді бір кейін бір, қалай айтсам екен, жаңағы қорқытатындай ештеңке жоқ қой, бұл өте қатты құпияда нәрсе емес. Сондықтан егер есіміңіздің бірінші әрпі Гүлжан болса, үлкен немесе кішкентай әріппен Г, 1, 2, 3, 4, 5, 6 осылай қойсаңыздар болады, ұмытып қалмас үшін. Содан кейін, сізге мынаны басып керек, кешіріңіздер, сізге мынаны басып керек емес, сіз жай ғана зарегистрироваться-ны басасыз. Зарегистрироваться-ны басасыз. Минимальный меніңше, алтау, алтыға дейін жаздым ғой, жетеу. Яғни 1, 2, 3, Г, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Зарегистрироваться. Ең азы 8 символ болу керек ол жерде. Егер сізде мынандай сохранение пароля деген шығатын болса, сохранитті басыңыз. Сол кезде автоматты түрде сақталады. Кейін сіз қайта-қайта пароль теріп жүрмейтін боласыз. Маған керек емес ол әрине. Сатып алу жолы автоматты түрде болады. Ол жерде мінекей 1000 рубльге сатып алу. Яғни сіз ешқайда перевод жасап керек емес. Осы жерде карточкаңыздың данныйларын толтырасыз. Данный дегенде аты жөніңіз емес, ол кісіге төлем жасаған секілді толтырасыз. Мына жерде картаңыздың нөмерін, шыққан айын, жылын толтырасыз және де артындағы 3 санды толтырасыз С В С-ке. Содан кейін заплатить деп басасыз. Заплатить деп басқаннан кейін сіз автоматты түрде қосыласыз курсқа. Назарларыңызға рахмет. Егер де қандай да бір сұрақтар болып жатса, мына жердегі нөмерге хабарласасыздар.